Әріптестеріміздің керемет кеңестеріне рахметімізді айта отырып, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Және тәтті ұйқысын қимай, төсекте керіліп жатқан көрерменге қайырлы таң дейміз. Бүгінгі біздің қонағымыз еліміздің жас бойс-бендтер қатарын толықтырған Ринго тобының ізбасарлары Juniors тобы қонақта. Олай болса Диан студияға тек жігіттермен амандасып. Қайырлы таң, жігіттер. Жігіттер, қайырлы таң. Неліктен екеулерің келдіңіздер? Екі қалған жігіт қайда? Ұйықтап қалды ма? Ұйықтап жатыр. Ұйықтап жатқан шығар. Дұрыс. Сен бала ұйқыдан жаңа оянған шаш үлгінгеннен-ақ білуге болады. Я, сен әлі ұйықтамаған сияқтысың. Жігіттер, көңіл күйлеріңіз қалай? Көңіл күй тамаша. Шоу-бизнеске үйрендіңдер ме? Енді ақырындап үйреніп келе жатырмыз. Несіне таң қалдыңдар, несіне қызықтыңдар? Енді жастайымыздан бұны армандап келе жатырмыз ғой. Сол себепті енді осындай үлкен жетістіктерге қол жеткізген соң әрине осындай қуаныш болады. Және көрмеген заттар да бар. Мысалы? Телевизордан көріп келетін заттар. Мысалы көрмеген заттар олар Үлкен сахна. үлкен сахнаның арт жағында не Самолеттің болады? іші. Мүмкін самолеттің іші, иә. Грим жасаған кезде, мысалы, қандай сахнаның артында әртүрлі шулар, осындай асығыс кездер, осындай уайым кездер, сахна шығар алдындағы кездер. Соның бәрі бізге жаңа осындай сезім әкелді. Топқа дейін осындай шаш үлгісімен жүрдіңдер ме? Жоқ, топқа дейін бұндай шаш үлгісімен жүрген жоқпыз. Қарапайым жігіт едіңдер ғой. Иә, менде шашым ұзын болған. Мәссаған. Иә, шашым осындай ұзын болған. Ерік, сен десе. Менде әр кезде әрқалай. Мен келмей жатта өзім әртүрлі шаш Келмей үлгісінде жатта болады. стильный жігіт едім десейші. Жарайды, енді жігіттер, шоу-бизнес әлеміне енді қадам бастыңдар. Жалпы күндіз түні жұмыс істейсіңдер ме, әлде кеш жатып ерте тұрып күндіз жұмыс істейсіңдер ме, әлде түнде жұмыс істейсіңдер ме? Біз көбінесе обедтен кейін, сабақ уақытынан кейін жиналып 4-5 сағат жұмыс істейміз. Яғни әлі тәлім алып жатсыңдар, сабақ оқисыңдар, иә? Иә. Біз әлі колледжде оқимыз. Қай жерде? Жүсіпбек Елебеков атындағы Эстрада цирковой колледж. Мәссаған, сонда жастардың нешеде сендердің? 20-дамыз ғой. Менің ойымша 15-16 сияқты, олай емес. Жоқ. Ғаламтордан жиі байқаймын, жанкүйерлерін сіздерге көптеген сыйлықтар сыйлайды. Солай емес пе? Иә, солай. Өздеріңе ұнаған сыйлықтар қандай болды? Кекс. Бізге Пирожный. Пирожный? Суреттер салып жүреді. әртүрлі суреттер салады бізге арнап. Ойыншықтар, гүлдер. Маған бір сурет ұнады, бір жас жігіт қой деймін осындай. Сендерге жас жігіттер де сурет сала ма? Иә, жас жігіттер де салып отыр ғой. Бұл жігіттерді мен әлеуметтік желілерде жалпы көп байқамаймын. Негізі қай әлеуметтік желілерде тіркелгенсіңдер? Қай жерде барсыңдар? Біз ешқандай әлеуметтік желіде отырмаймыз. Неге? Продюсердің талабы шығар? Жоқ, бір жағынан өзімізге де қызықты емес. Қалай сендерге қызықты емес? Уақытың кетеді. Иә, уақыт көп алады. Бізге қазір бастап атқан соң көбірек дайындыққа уақыт беру керек деп ойлаймыз. Сол себепті осындай алдыңғы бірнеше уақытқа дейін біз осындай желіде отырмаймыз деген шешім қабылдады, қағида ұстадыңдар. Бейнебаяннан кейін жанкүйер қыздар көбейген шығар. Мүмкін. Олай мүмкін. Көбейді ғой. Иә. СМС жазып, ұялы телефондарыңа тыныштық бермейтін шығар. Енді ондай әлі болып жатқан жоқ, ол өйткені біз номерімізді әлі ешкімге беріп жатқан жоқпыз. Өйткені сондай боларын түсінгендіктен біз кішкене сақтанып осылай жүрдік. Енді жігіттер үшін жауыр болған сауалды қояйын. Неліктен топтарың Juniors деп аталады, және бұл атты кім берді сіздерге? Бұл атты өзіміздің мамамыз қойды. Мамаларың? Яғни Алуа Қонарова. Анамыз қалай адамыз? Алуа Қонарова. Өнердегі аналар. Шығармашылықтағы аналарың, иә? Өнердегі анамыз Алуа Қонарова қойды. Бастапқы кезде біз сынақта жүргенімізде әлі контракт ештеңеге отырмай жатып, біз солай атап жүрген ол кісі. Содан кейін біраз ойландық, қалай топтың атын қойсақ деген. Бірақ кейіннен солай қалды. Мысалы, ойламайсыңдар ма? Juniors өседі деген. Juniors 10 жылдан кейін Juniors бола ма? Juniors дегенде бұл біздің жасымызды қазайтып тұрған жоқ қой. Біздің өнергі осы Ringo World несінде
Інілер. продюсерлік орталығында. продюсерлік орталығында ең кішкентай болып, ең соңғы мысалы кенжелі болып келген біз болғандықтан, сол себепті енді біз кенжесі болып қала береміз ғой. Ринго деген ол Дегенімен Алуаның сендерден кейін жоба алмайтындығын білдіріп тұр ғой бұл. Енді ол оның жағын бір біз алаңы. білмейміз ғой. Енді Ринго тобындағы ағаларың сендерге кеңес айтатын шығар. Мынаны істеуге болады, мынадан аулақ жүріңдер деген сияқты. Иә, көбіне бізге Батыр ағамыз, музыкалық продюсеріміз, сол кісі бізге жан жақты өзінің ақылын айтады, қай жағынан болмасын. Сол кісілерді тыңдаймыз. Жақсы, жуырда шекара асып, ел намысын үлкен тудыда қорғайды деген бір сыбыс естідім. Солай емес пе? Иә, солай. Қай жаққа Сол барайын деп жайында жатсыңдар? толығырақ айтып өтсеңіздер. Біз қазір новая волна конкурсына дайындалып жатырмыз. Осындай іріктеуден өттік Құдайдың арқасында. Және осы келесі аптада біз полуфиналға барамыз. Жартылай финалға Мәскеуге барамыз, иә. Және сол үшін қазақстандықтар бізді қолдаса, өте керемет болар Әрине еді. қолдайды. Негізі осы дайындыққа қанша уақыт жұмсайсыздар? Күніне 4-5 сағат. Яғни билейсіздер, ән айтасыздар. Иә. Одан да көп уақыт жұмсауға болатын еді, бірақ бізде оқу бар. Биыл біз бітірейін деп жатыр. Колледжді аяқтайын деп жатыр. Ол жерде де 3 жылдық экзамендер бар, соған да дайындық жүреді, көбінесе сондықтан жібере алмаймыз. Жұлдыз болғаннан кейін, жұлдыз ауруы деген дерт бар. Қалыптасқан сондай қағида. Жұлдыз емес өнер адам деші? Иә, өнер адамы дейді. Енді сол өнер адамдары жұлдыз ауруына Шалдыққан кезде? Шалдыққан кезде ем қабылдайтыны бар, бір дәрі бар дейді. Жалпы соған ем қабылдап үлгердіңдер ма? Жоқ. Құдай сақтасын. Ем қабылдайтын біз Біздер әлі ауырып келген жоқ болсақ. Мысалы, жарайды. Ондай деңгейде емеспіз десейші. Деңгейінде емес. Енді жаңа толқын байқауынан кейін бүкіл ТМД сендерді біледі, мысалы. Көз алдарың елестетіңдер деп тұрмын. Сендер жеңіп алдыңдар, гран-приді алдыңдар. Құдай қаласа, әумин деп қойыңдар осындай кезде. Сол кезде, мысалы, жұлдыз ауруына шалдықсаңдар, бұл қалай болады? Олай Көз болмайды деп алдарың ойлаймын. елестете аласыңдар ма? Өйткені біздің ағаларымыз бар қасымызда. Өнердегі анамыз бар, Аллахына. Ол кісілер әрқашанда бізге өздерінің ақылдарын, әрқашанда бізді дұрыс жолға жіберіп отырады. Сондықтан да біз олай қателесеміз деп ойламаймын. Дұрыс. Негізі сөз соңында қонаққа де сұрайтын салтымыз бар. Өздеріңіздің бір сүйікті әндеріңізді көрермендерімізге орындап берсеңіздер жақсы болар еді. Екі дауысқа айта аласыңдар ба? Авторы мен сөзінде Сөзінде, әнінде авторы мен болған. Енді аты жөніңді айтып өтсең. Атым Еркехан Абдуллаев болады, Әділханұлы. Айналайын әнін айтып кетсек. Жарайды, мархабат. Қайырмасын айтайық. Көзіңнен күлкіңнен айналайын, бақыттан шаттықтан айғайлаймын. Еркелеп майысқан кездеріңде жүрекпен сезімдерімді жырлаймын. Керемет сүйкімді сұлуымсың, Жарқырап жанып тұрған жұлдызымсың. еркем-ау есіңнен шығармашы, сен менің бақытымсың. Бәрекелді. Дауыстарың да керемет екен. Жігіттер, енді біздің миллиондаған көрермендерге таңғы тілектеріңе айтуға рұқсат. Құрметті көрермендер, бүгінгі күндеріңіз өте сәтті өтсін, ұйқыларыңыз ашылып, осындай жігерлі болып, бүгінгі күндеріңіз осындай көптеген жеңістерге және армандарыңызға осындай әкелетін осындай ашық күн болсын. Үлкен рахмет. Сіздер де жаңа толқын жобасында, байқауында биік жетістіктерге жете беріңдер деген тілегіміз бар. Үлкен рахмет. Тамаша. Сәттілік.